Саламатсыздарбы, НТ телеканалының көрермандары жана кыргыз лото оюнунун катышуучулары. Добрый вечер, дорогие телезрители. Мы рады вас приветствовать на 15-м розыгрыше государственной лотерейной компании «Кыргыз Лото». Ардактуу телегөрүүчүлөр, мамлекеттик лотереялык компания 15-чи оюнун жүргүзүп жатат. Жана бүгүнкү жалпы байгебиз 3 миллион сом. Итак, уважаемые телезрители, государственное предприятие, государственная лотерейная компания «Кыргыз Лото» начинает свой 15-й розыгрыш, и на кону 3 миллиона сомов. Кто же станет обладателем больших денежных призов, мы узнаем совсем скоро. Не переключайтесь. Эскертпей кетсек, урматтуу достор, биздин оюнубузга жашы 18-ден жогору болгон гана көрөрмандар катыша алышат. Анда эмесе сиздерге бүгүнкү оюндун тазалыгын текшере турган комиссия мүчөлөрү менен тааныштыра кетели. Позвольте вам представить членов комиссии, которая сегодня будет контролировать наш розыгрыш. Мамлекеттик лотерея компаниясы, мамлекеттик ишкананын маркетинг бөлүмүнүн жетекчиси Мамытов Берик Маматович. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Кыргыз Республикасынын финансылык рыногунун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын эсеп кысап жана текшерүү бөлүмүнүн эксперти Жумабеков Азамат Жумабекович. Жана коомдук ишмер Турганбаев Зикирали Байбединович. Кош келдиңиздер. Дорогие друзья, позвольте ознакомить вас с более подробной информацией о правилах участия в нашей игре. А биз болсо оюндун шарттары жөнүндө айта кетели, ардактуу телегөрүүчүлөр, бардык билеттер 10 миңден баштап 49999га чейин 5 сандуу катар номерлерге ээ. Утушту билдирген сандар жыйынтыктары лототрондон ылгап чыгарып, кокустук тартибинде түзүлөт. Ар бир сан жыйынтыктары өз алдынча ойнотулат. Утуштун суммасы ута турган сандардын жыйынтыктары менен билеттеги катар номерлердин акыркы сандарынын дал келишинен аныкталат. Все билеты имеют пятизначный порядковый номер от 10 тысяч до 49 999. Комбинация цифр, определяющий выигрыш, формируется в случайном порядке путем выборки лототрона. Каждая комбинация цифр разыгрывается отдельно. Сумма выигрыша определяется в зависимости от совпадения выигрышных комбинаций цифр с последними цифрами порядкового номера билета. Утуш билеттер төмөнкүдөй аныкталат. Анда эмесе акыркы бир саныңыз сиздин билеттеги акыркы саныңызга дал келе турчу болсо, ардактуу телегөрүүчү, сиз ала тоо лотереялык 2 билетин жеңип аласыз. Эгер 2 сан дал келсе, анда 500 сомдун ээси болосуз. 3 сан 10 миң сом, 4 сан болсо 50 миң сомду түзөт. Ал эми акыркы 5 санды ойнотууну биз 5-чи турду 4 оюнга создук. Ошондо 4 оюнда биз 250 миң сомдон ойнотобуз. Выигрышные билеты определяются следующим образом. Последняя одна цифра определяет победителей двух лотерейных билетов «Алото». Последние две цифры – 500 сомов. Последние три цифры – 10 тысяч сомов. Последние четыре цифры определяют выигрыш победителей 50 тысяч сомов. Ну и, наконец, все пять цифр мы разыграем 4 раза по 250 тысяч. Эксором. Адамесе уруксат этсеңиздер, сиздерге мамлекеттик лотерея компаниясынын негизги милдеттери тууралуу айта кетели. Биринчиден, спорт, маданият, билим берүү, илим, искусство тармактарында жана руханий өнүгүүсүнө көмөк көрсөтүү. Бул ар бир биз сиз сатып алган билет аркылуу өлкөбүздүн өнүгүүсүнө чоң салымды кошот деген белгини берет. Ардактуу телегөрүүчүлөр, лотерияны уюштурууда инновациялык ыкмалар колдонулуп, дүйнөлүк тажрыйбага көңүл бурулуп, аны менен катар лотериянын ачык айкын өтүүсүнө басым жасалат. Позвольте вам представить основные задачи предприятия государственной лотерейной компании. В первую очередь это оказание содействия в развитии спорта, культуры, образования, науки, искусства и духовного развития личности. Это значит, что каждый купленный вами билет вносит огромный вклад в развитие нашей страны. В организации данной лотереи были использованы инновационные методы проведения, был учтен мировой опыт и особое внимание отдается чистоте и прозрачности проведения розыгрыша. Эксорон, анда маалыматтардын баарын сиздерге берип алдык, ардактуу телегөрүүчүлөр. Эгер даяр болсок, анда биринчи турга өтө беребиз. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Анан эскерте кетчү нерсе, бүгүн оюнда биз 8 жолу ойнотот экенбиз. Ошондо жалпы жолунан жеңүүчү аталсаңыздар, утуштардын баарын сиз карантин бүткөндөн соң гана аласыздар. Анда баарыбызга ийгилик. Кесиптешимди сизди Кыргыз Лотонун лототронуна узатайын, анда сизге дагы ийгилик каалайм. Итак, уважаемые телезрители, уважаемые члены комиссии, вот наш чемодан с лотерейными шарами. Давайте заполним лототрон этими шарами.
Эң сұрын, бірінші турда біз, албетте, бір ғана санды ойнатау, саны білен қатар, сіздер көріп жатқан қотушадағы сандарды кесіптесіміз көрсетіп, салып қойсын. Цифра 1. Номер 1. Цифра 2. Номер 2. Цифра 3. Номер 3. Цифра 4. 3, 4 номер. Цифра 5. 5 номер. Цифра 6. 6. Цифра 7. 7 номер. Цифра 8. 8 номер. Цифра 9. 9. И, наконец, наш последний шар с цифрой 0. 0. Мы заполнили лототрон лотерейными шарами. Приступаем к первому туру. Андресе, дайыр болсок, биринчи турда биз Кыргыз лотосунан 2 билетті ойнотабыз. Егер сиздин акыркы саныңыз дал ушул лототрондон чыгарган санга дал келе турган болса, анда сиз 2 билеттин ээси болосуз. Запускаем лототрон. Барыңыздарга ийгилик каалайбыз. Кайсыл сан чыгат болду экен деп азыр экибизде жалпылар ойлонуп жатса керек, катышуучулардын баары. Анда эмесе, кайсыл санды көрө алабыз. Цифра первого тура выпала под номером 9. 9 санды лототрондон көрө алдык. Хотим обратить ваше внимание, что именно черточка под цифрой определяет подлинность номера. Сандын астындағы же үстіндегі сызықчалар дал ушул сандын тактыгына кепилдик берет. Эгер дал ушул сандын сизге акыркы саныңызга тиешеси бар болсо, дал келген болсо, сиз 2 билеттин жеңүүчүсү аталдыңыз. Уважаемые телезрители, а мы приступаем к следующему туру. Экинчи турда биз 500 сомду ойнотабыз. Анда даяр болсоңуз, келиңиз лототронду күйгүзө берели. Запускаем наш лототрон. Если у вас совпадут две последние цифры на ваших билетах, значит, вы выиграли 500 сомов. Келиңиздер, азыр акыркы 2 саныңыз да ушул лототрондон аныкталган шарларга туура келген болсо, сиз 500 сомдун ээси аталасыз. Андемесе, биринчи биздин аныкталган саныбыз. Последняя цифра второго тура выпала под номером 5. Билеттеги акыркы сандын номеру, жана лототрондон чыккан сандын номеру 5. Эгер сиздин саныңыздын акыркы санына тиешелүү болсо, анда экинчи шарга көңүл бурала. Продолжаем нашу игру, запускаем лототрон. Эреже боюнча ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздин билетиңиздеги акыркы 2 санга дал ушул биздин лототрондон чыккан 2 сан дал келиш керек. Эгер ошондой каттамды көрө алсаңыз, анда 500 сомдун ээси аталасыз. Вторая цифра второго тура выпала под номером 3. 3 саны чыкты, 3 санын көрө алдык. Демек, акыркы сандар 3 жана 5 саны болуш керек. Если у вас совпали две цифры на ваших билетах, я вас поздравляю, вы выиграли 500 сомов. Ну а мы переходим к третьему туру. Ова, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анда эмесе, келиңиздер, үчүнчү турга өтө берели. Үчүнчү турда биз 3 акыркы сандарды ойнотобуз. Дал ушул лототрондон чыккан баягы эле жогоруда айткан эреже боюнча 3 сан туура келсе, анда сиз дал ушул үчүнчү турда 10 000 сомдун жеңүүчүсү атасыз. Приступаем к следующему туру. Кайсыл санды көрө алабыз. 9. Последняя цифра третьего тура выпала под номером 9. Ага. Алгачкы чыккан шарыбыз 9 номерында болду. Анда экинчи шарга өтө берели. Шарды кайра салабыз дагы, лототронду кайра күйгүзүп. Бүгүн бактыбызды 8 жолу байкап көрөбүз. Балким чоң сумма дагы жеңүүчүлөр дагы таба алышыбыз мүмкүн. Ал эми аны менен катар дал ушул жеңиштерди, утуктарды, утуштарды сиз карантин бүткөндөн соң гана ала аласыздар. Второй шар третьего тура выпала под номером 9. Кайрадан биз 9 санын көрө алдык. Демек 9, 9, 2 шарды биз тактап алдык. Эми акыркы 3-санды көрөлү.
Хотим напомнить, уважаемые телезрители, что все свои выигрыши вы сможете забрать после окончания срока карантина в нашей стране. А мы вытягиваем следующий шар. Үшінші шарымызда ойалдық. Санын, менің кестешім алтын көл айтып қойсын. Следующий шар под номером 3. Үш санындағы шарды алып шығалдық. Демек, біз жалпысынан 9, 9 жана 3 сандарын көл алдық. Егер ақырқы 3 саныңызда ұшыл 5 тақтаған шарлардың санына тура келген болса, анда сіз, біз сізді шын жүректен құттықтаймыз, 10 000 сомдың иесі олдыңыз. Если же у вас совпали все три цифры на ваших билетах, то мы вас поздравляем, вы стали обладателем 10 000 сомов. Ну а если удача вам не улыбнулась, то не отчаивайтесь, ведь впереди вас ждут еще 5 игр. А на месте без 4-й турга башпағала. Эфирис Туландағы сардақ телі көрішілер, 4-й турда біз 4 шарды анықтап алшығыз керек. Адамен, дал ұшыл 4 сан сіздің билеттегі ақырқы 4 санға тұра келі тұрушы болса, анда бұл үшір сіз 50 000 сомдың иесі аталасыз. Адамен, сардақты, менің кесіптешім, қайсыл санды көр алдық? Номер 1. 1 саны. Кейінгі санға өте берелі, келіңіз. Бүгін біз азырқы турда 4 шарды анықтап, 4 санды көр алышығыз керек. Бірінші санымыз бізді 1 номер менен болды. Азыр 2-ші санды анықтайыздағы, арменен қатар, ақырқы қалған 2 шарды толықтап, 4 жалпылап санды анықтап алауыз. Анда, келіңіз. Следующая цифра 4-го тура у нас выпала под номером 3. 3 санын көр алдыңыз. Сарардақ теле көрішілер, 2-ші біздің лататрон арқылы ойнатылған шар 3 санын бізге тарды олады. Адамы, біз кейінке 3-ші шарға өте берелі, келіңіз. Продолжаем нашу игру. Дава, тұр айтасын. Ескертеге үшінер сардақ теле көрішілер, бәлкен бізге жаңы қошылған көрішілердағы болшы мүмкін. Карантин бүткенден соң ғана бүгінгі жалпы ұтылған жеңіп алынған ұтыштарды карантинден кейін аласыздар. Третья цифра 3-го тура выпала под номером 3. 3 санын қайра көр алдық, ардақты теле көрішілер. Ұшында жалпылап біз 1, 3, 3 сандарын шығарып алдық. Еме ақырқы 4-ші шарды көр өлі. Давайте вытянем последнюю цифру 4-го тура. 4 санды анықтап алғандан соң, бәлкен біз мекеніміздегі бір ғанша бақтылу көзірмемдерді дағы байқашымыз мүмкін. Анткені 4-ші турда біз 50 000 сомды ойнатып жатауыз. Келіңіз. Ну и последняя цифра нашего 4-го тура выпала под номером 2. Ақырқы 4-ші шар 2 санын бізге тарту олады. Ардақты теле көрішілер, жалпылап біз 1, 3, 3 жана 2 сандарын көре алдық. Если же у вас совпали все 4 цифры на ваших билетах, то мы вас поздравляем, вы стали обладателями 50 000 сомов. Но мы хотим вам напомнить, что все свои выигрыши вы сможете забрать после окончания срока карантина в нашей стране. Ну а мы переходим к следующему туру. Ардақ теле көрішілер, біз негізге 5-ші турға башпақтық деп айтсамдағы жаңылыспайды болшы керекпін. Ескертеге түшінерсе, қалған байгені 4 көп өліп, 4 жолы 250 000 сомдон ойнатауыз. Ақырқы саны шығарда мұрын, біз лататрондың артынан санаған 0, 9, 8, 7, 6, 5 санын алып салышығыз керек. Себебі бұл ойында 49 999 тираж қарап шыққан. Анда біздің лататрон азырынша шарды интрига сақтап тұрғандай, бәлкім анықта елелек. Бұл турда жалпылап айтқандай ереже ойынша даушыл билеттегі тақталған 5 сандың бар тең дал келіш керек. Егер ошондой ұшырды байқасаңыз, анда сізде құттықтайыз. 250 000 сомдың жеңісі аталасыз. Егер тура келіп қалған болса, анда еш қамсан алаңыз. Алдыда дағы біз 250 000 сомдың 3 жолы ойнатауыз. Анда барыңыздарға игілік. Келіңіз. Анда, анықталған 1-ші санымыз, кесіптешім айтса. Номер 6. 6 санын көре алдық. Анда, кейінгі шарға өте берелі. Келіңіздер. 1-ші сан 6 саны болды. Біз дағы 4 лататронның жардамыменен 4 санды анықтап алшымыз керек болып. Дағы бір қайталап кетші өнерсе, бұл нәрсен ескертеге іш керек. Ұтыштардың барын, ардақты теле көрішілер, карантин бүткенден соң ғана ала аласыдар.
Следующий шар выпало под номером 9. Тогуз сандағы шарды көре алдық ардақты телегөрішілер. Анда кейінке ойнатуға өте бірелі. Келіңіз. Алты жана тогуз сандарын көре алдық ардақты телегөрішілер. Егер жетішпей қалсаңыздар, дағы бір жолға айтылайын. Алты жана тогуз сандары билеттерге жақшылап жазу алыңыздар. Жаныңыздарға қалем қағастарды алу алыңыздар. Бешінші турдың үшінші шары үш санымен шықты. Үш саны. Үш санын көре алдық ардақты телегөрішілер. Алты, тоғыз, үш сандары. Жана біз тағы екі санды тақташуыз керек болады. Бешінші турда ардақты телегөрішілер беш сандың барын тең ойнатауыз. Беш сандың бары сіздің билеттегі сандарға дал келіш керек. Ошындығына сіз 250 мың сомдың жеңішісі аталасыз. Четвертый шар пятого тура выпал под номером 9. Бешінші турдың төртінші шары тоғыз санын бізге анықтап берді. Анда кейінгі ақырғы бешінші шарға өте берелі. Азыр ұшыл жерде интрига жақшылап сақталып тұрыш керек. Ардақты телегөрішілер, анткере бешінші сан бәлкім сізге 250 мың сомды алып келіші мүмкін. Бәлкім алып келбей да қалшы мүмкін. Азыр қытапта бәлкім бір нече сандары дал келіп қалшы да мүмкін. Бол босо, башқалардағы төрт санын дал келіп, бешіншісі тура келсе екен деп үміттеніп тұрғандар да болушы мүмкін. Келіңіз, Алтынгүл. Уважаемые телезрители, прежде чем мы начнем вытягивать последний шар, нам необходимо убрать из лототрона такие цифры, как 0, 9, 8, 7, 6 и 5, потому что в этом тираже было всего лишь 49 999 экземпляров. Ага. Ақырқы саны шығарда мұрын, біз лототрондон, мен кестешім айтқандай, 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын алып салшыз керек. Анткере бұл ойында 49 999 қана тираж шыққан. Азыр 0 жана 9 сандарын жаңылшпасам ала алдық. Бұл жерде 8 санын көріп атасыздар. Дағы бір жолға айталайым, 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын алып салышыңыз керек. Анткере бұл ойында 49999 қана тираж шыққан. Ошол себептен дал ұшылыз сандағы шарларды біз алып салабыстағы аран ақырқы 5-ші турдың 5-ші шарын ойнатуға өтеуіз. Бәлкім дал ұшыл мүйініттір сізге бақтылу көзірмемдерді дағы тартуылашы мүмкін. Анткене біз 250 мың сомды ойнатып жатамыз. Дорогие телезрители, давайте вместе вытянем последний шар пятого тура. Желаем всем удачи. Қарана месе, лототронды сіздер көргінде біз төрт шарды көре алауыз. Дал ұшыл жерде қайсыл бірі лототронға бағыны перет болды кен, қара? Последний шар пятого тура выпал под номером 4. Төрт санындағы шарды көре алдық. Бешінші турдың бешінші саны төрт сан. Жалпылап қайталап өтелі. Алты, тоғыз, үш, тоғыз, төрт сандарын көре алдық. Егер дал ұшыл сандарға дал келген билеттердің иелері олған болса, сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Сіздер 250 мың сомдың жеңісін сатып алдыңыздар. Если у вас совпали все пять цифр на ваших билетах, ну, то мы вас искренне поздравляем, потому что вы стали обладателями 250 тысяч сомов. Ну а мы продолжаем нашу игру, переходим к следующему туру. Прежде чем мы начнем нашу игру, нам необходимо заполнить наш лототрон этими шарами. Қайрадан біз 5-ші турдың 2-ші ойнатусына башпаққанға, дал ұшыл біз алып салған шарларды қайра ордына салабыстағы 2-ші 250 мың сомды ойнатуға башпағауыз. Айта кетейін ардақты телегөрішілер, ереже бойынша дал ұшыл билеттегі тақталған 5 сандың бары тең біздің лототрондың жардамменен анықталған шардағы шыққан сандарға оқшош дал келіш керек. Мына ошол учурда ғана сіз 250 мың сомдың иесі аталасыз. 5-ші турдың 1-ші ойнатусында біз 5 санды анықтап алдық. Бәлкім дал ұшыл ойнатуда дағы жеңішілер анықталған болушы мүмкін. Ал еме жоқ, сілекі қаршы 1 санын бәлкім же 2 сан тура келіп қалды дегендер. Алдыда дағы азырқы ойнатуменен есептегенде 3 ойнатуыз бар. 250 мың сомдың анықтан бақыт алды. Алдыда да пайтсақ жаңылышпайыз. Келіңіз. Запускаем лототрон. 5-ші турдың 2-ші ойнатусында 1-ші санды қайсыл шығат болды кен, азыр
анықтаймыз. Первый шар второго тура, второй игры пятого тура выпал под номером 8. Сегіз санындағы 5-ші турдың 2-ші ойнатудың шарын анықтап алдық. Дағы 4 санды тақтап алшыңыз керек. Егер 1-ші саныңыз дал келген болса, анда бәлкім бақыт сіздің қолыңызда. Алдай қарай оланталы. Давайте вытянем следующий шар. Сегіз санындағы бір жолы қайталайын, ардап жүре көршілер. Сегіз санын біз 5-ші турдың 2-ші ойнатудың анықтап алдық. 2-ші шарыңыз келіңіз алдың бұл. Дағы бір рет. Әрекет қылып көріңіз, 2-ші санды тақтап алышыңыз керек болып, біз азыр қытапта 250 мін сомды ойнатып жатамыз. Ал үшін сіз 5 сандың барытың, біз лототрон жардамберен анықталған санға дал келіш керек. Номер 9. 9 санын анықтап алдық. 5-ші турдың 2-ші ойнатусының 2-ші шары бізге 9 санын тартуылады. Жалпылап 8 жана 9 сандары. Үшінші шарды ойнатолар дақты тілі көрішілер. Азырынша біз дағы бір жолы қайтылау өтейін, бәлкін жетшіпе қалғандар болшы мүмкін. 8 жана 9 сандарын тақтап алды қазір бізге. Мен кестешім алтын көл, үшінші шарды айтады. Третий шар выпал под номером 3. Үш сандағы шарды менің кестешім алып шықты. Аңыламе, алды ағырай біз бағыты ұсты ұланты берелі. Жалпылау айтқанда 8, 9, 3 сандарын анықтап алдық. Ақырқы 2 санды тақтап алшыңыз керек, андан кейін дағы 2 ойнатуыз болады, алдыда дағы ойнатулар бар, анықтан қамсанауаңыздар. Следующий шар выпал под номером 8. 8 санындағы шарды көре алдық, ардақты теле көрішілер. 8, 9, 3, 8, 4 санын анықтап алдық, ақырқы 5-ші шарға башпағалы. Прежде чем мы вытянем последнюю цифру, нам необходимо убрать из лототрона такие цифры, как 0, 9, 8, 7, 6, потому что в этом розыгрыше было 49 999 тиражей. Тұрайтасын, ақырқы саны чығарда мұрын, біз лототрондон артынан санаған 0, 9, 8, 7, 6, 5 санын алып салышыңыз керек. Себебі бұл ойында 49 999 ғана тираж шыққан. Ошол себептен, азыр мен кестешім сіздерге ашық. Шық айқын барын көрсетіп, шарлардың жарымысын көйрегіне, тағырақ айтқанда 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын алып қойып, анан ақырқы 5-ші турдың 2-ші ойнатусындағы 5-ші санды анықтап, жана тақтап берсе, біз алдыға қарай қадамысы таштай береміз. Бәлкім, азырқы ойнатуда 4 саны тең дал келіп, мұны ұшыл 5-ші тура келіп қалса кендеген қалу тілектермен олтырғандарда болшы мүмкін анда. Қадам таштайлы. 250 мін сомдың жең өчісі. Азыр бәлкім анықталған шар меніндағы тақталып қалышы мүмкін. Егер жең өч аталсаңыз, ал нәрсені, ал ұтушты сіз карантинден соңғана алаласыз, ескертіп кетші нәрсе. Последняя цифра второй игры пятого тура выпала под номером 4. 4 санындағы шарды көре алдық, ардақты теле көрішілер. Жалпылап сіздерге айта кетейін, 5-ші турдың 2-ші ойнатусының 5 саны бұлар 8, 9, 3, 8, жана 4. Ну а мы вам хотим напомнить, что все свои выигрыши вы сможете забрать после окончания срока карантина в нашей стране. А мы переходим к следующей игре. Эфир Сулантал Сардап Челі көрішілер, жалпылап біз 5-ші турдың 2 ойнатусында 500 мін сомды ойнаттық. Қалдыда дағы 2 ойнату бар, алардың бары тең 250 мін сомдон. Андықтан келіңіздер біргелікті қылдат санап, сандардың барына көңіл бұрып, мұна ұшыл лототронын жардамберен, бәлкім өз үсті жең өші деп атайбыз. Алтын көл? Уважаемые телезрители, на кону 250 миллионов сомов. Давайте, прежде чем мы начнем игру, положим лотерейные шары в лототрон. Қайрадан біз екінші ойнатудағы анықталған шарлардың барында лототронға салалы, андан кейін ғана біз 5-ші турдың 3-ші ойнына башпағамыз. Мұнда ережені қайтадан айта кетейін, ардақты теле көрішілер, билеттегі сіздің 5 саныңызға, мұна ұшыл лототронның жардамбен анықталған шарларда жазылған сандарға тура келіш керек. Егерде ұшыл 5 сантен дал келе тұрған болса, сіз 250 мін сомдың жең өчісі аталасыз. Әлеме, дал шол ұтыштарды, сіз карантин бүткендің соңғана ала аласыз. Давайте начнем нашу игру. Давайте.
Анда биринчи саныбызды аныктап алалы. Азыр биз 250 миң сомду ойнотуп жатабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Биринчи шарыбыздын саны. Первый шар четвертой игры пятого тура выпал под номером 6. Алты санындагы шарды көрө алдык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бул биринчи беш сандын арасындагы биринчи шар. Анда биз экинчи шарга башпага берели. Дагы төрт санды аныктап алышыбыз керек, ардактуу телекөрүүчүлөр. Лототрондун жардамы менен төрт санды аныктап алгандан соң жалпылап беш сан, эгер сиздин билетиңизге дал келе турчу болсо, анда сиз 250 миң сомдун жеңүүчүсү аталасыз. Второй шар выпал под номером 8. Сегиз санындагы шарды көрө алдык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Жалпылап алты жана сегиз деген сандарды аныктап алдык. Анда биз үчүнчү шарга башпагала. Дагы үч санды тактап алышыбыз керек болот. Бүгүн балким сизге оомат өзүнүн колун сунуп жаткан чагы болушу мүмкүн, андыктан колдон учурбаңыздар. Цифра 6. Алты санындагы шарды көрө алдык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Жалпылап алты, сегиз, алты сандары. Анда кийинки төртүнчү санга башпагала. Ойнотуулардын баары, ардактуу телекөрүүчүлөр, ачык айкын болуп жатат. Бул жакта эч кандай жашыруун кыймыл аракеттер болуусу мүмкүн эмес. Буга күбө болуп биздин калыстар тобубуз дагы бүт баарын көзөмөлдөп турат. Кана келиңиз. Цифра 9. Тогуз санындагы шаарды көрө алдык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Жалпылап айта турган болсок, алты, сегиз, алты, тогуз сандары. Анда 45-ci санды тактап алалы. Прежде чем мы вытянем последнюю цифру третьей игры пятого тура, нам необходимо убрать из лототрона такие цифры, как 0, 9, 8, 7, 6 и 5, поскольку в этом розыгрыше было всего 49 999 тиражей. Акыркы санды чыгарардан мурун биз лототрондон 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын алып салышыбыз керек болот. Анткени бул оюнда 49999 гана тираж ойнотулган. Өзүңүздөр көрүп тургандай, менин кесиптешим да ошол жогоруда айтылган 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын алып жаткан чагы сиздерге ачык айкын болуусу үчүн баарын көрсөтүп, даана камерага жакыныраак кылып көрсөтүп аткан чагы. Анда шарлардын баарын алып кое турган болсок, биз акыркы 5-ci турдун 3-ci ойнотуусунун 5-ci санын тактап алалы. Желаем всем удачи. Кана, туура айтасың, Y поштоп туруубуз керек баарыбызды. 5-ci сарыбыз кайсыл бизге бакытты кимдерге тартуулайт болду экен, аны азыр биз лототрондун жардамы менен аныктап алабыз. 6, 8, 6, 9 сандары азырынча такталып турат. Ал эми 5-ci саныбыз. Последняя цифра выпала под номером 1. Бир санындагы шаарды көрө алдык, ардактуу телекөрүүчүлөр. Жалпылап айта турган болсок, биз 6, 8, 6, 9, 1 сандарын көрө алдык. Эгер жеңүүчүлөр болгон болсо, чын жүрөктөн сиздерди куттуктайбыз. Переходим к нашей последней игре. Прежде чем мы начнем нашу игру, нам необходимо заполнить лототрон отсутствующими шарами. Ну, а без бачейн алынган 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын кайра лототронга толуктап салып коелу. Себеби, оюнда 49999 гана тираж чыккандыктан, мына ушул акыркы 5-ci санды ойнотууда биз аныкталган сандарды, шарларды алып коюп жатабыз. Бул оюнда дагы да ошол себеп менен, ошол эреже менен иш кылабыз. Акыркы 250 миң сомду ойнотуу, ардактуу телекөрүүчүлөр, балким буга чейин дагы жеңүүчү аталгандар болушу мүмкүн. Азыр дагы да ушул ойнотууда жеңүүчү аталгандар саны дагы толукталышы мүмкүн. Ар кандай учурлар эмне болбосун, кандай учур болбосун, баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал эми утуштарды сиздер карантин бүткөндөн соң гана ала аласыздар. Анда эмесе биз 5-ci турубуздун 4-ci ойнотуусуна башпагала. Запускаем лототрон. Акыркы ойнотуубуз, ардактуу телекөрүүчүлөр, кандай күтүлбөгөн окуяларды алып келет? Бул албетте алдыңкы секундаларда жада калса. Первый шар нашей последней игры выпал под номером 6. Биринчи саныбыз 6 номуру менен такталды. Кийинки экинчи шарыбызды аныктап алалы.
Армелен қатар біз жалпылап 500 санды тақтап алсақ, егер сіздің билетіңіздегі сандарға тура келе тұрған болса, онда сіз 250 000 сомдың жеңушісі аталасыз. Екінші шарымыз. Цифра 0. 0 санын бізге лототрон тарту олады. Екінші санымыз 0 болды. Жалпылап ошында 6 жана 0 сандары. Үшінші санға башпағалы. Переходим к следующей цифре. Үшінші шарымыз қайсыл санды бізге тартулайды, албетті. Мұны ешкім еш уақытта айта алшы мүмкін емес, сандықтан лототрон рандомдық түрді бүт барын жазайды. Қара? Следующий шар выпал под номером 6. Алты санын қайрадан көре алды, қардақты жіле көрішілер жалпылап 6-0-6 сандары. Андамесе, төртінші санды тақтап алалы. Жалпылап 6-0-6, қайрадан қайтылау өтейін, бәлкім жазып жетшіпе қалғандардағы болшы мүмкін, ал еме төртінші шарыстың саны бол. Четвертый шар выпадает снова под цифрой 6. Қайрадан 6 санын бізге лототрон тартулап жатқан шағы, қызық 6 сандары 3 жолу тақталып алынды, ал еме ақырқы 5-ші саны бізге тақтау алалы, ал үшін біз... Ну, а нам необходимо убрать некоторые цифры из нашего лототрона, такие цифры, как 0, 9, 8, 7, 6 и 5, поскольку в этом розыгрыше у нас было всего 49 999 тиражей. Цифра 0. 49 999 қана тираж шыққандықтан, біз 0, 9, 8, 7, 6, 5 сандарын, бұл 5-ші санданық тавалышы үшін алып салышыңыз керек. Сіздер көріп жатқанда, мен кеспешім 0, жана 9, азыр қытапта 8 сандарын сіздерге дана көріс өтіп, құтты шаға салып жатқан шағы. Ошында жалпылап, бізде лототронның ішінде 4 сан қалат, мен ошыл 4 сандың бүресі біздің 5-ші турдың 4-ші ойнатуыздың, ақырқы ойнатуыздың санын анықтап берет. Мен ошыл ұшырдағана біз 5 санды тақ алғандан соң, сіздің билеттеріңіз меніндағы текшеріліп, жалпылап, жеңушілер бар бөте жоқ. Мұны ұшыл несені анықтап алауыз. Егер 5 сандың бар тең далгеле тұршы олса, анда сізді 250 000 сомдық байгенін жеңушісі деп шын жүректің құттықтайыз. Ана? Запускаем лототрон. 6, 0, 6 жана 6 сандары әзірінші аттақталып тұрат, тардап жіле көршілер жетішпе, жазбай же ұнтып қалған болсаңыздар қайрадан қайталап өтейін. 6, 0, 6, жана 6, ал еме 5-ші біздің шарыз қайсыл санды тартылай. Ну и последний шар нашей последней игры выпадает под номером 4. 4 санындағы шарды көр алды, қардақты жіле көршілер жалпылап айтқанда 6, 0, 6, 6 жана 4 сандарын көре алдық. Егер жеңушілер анықталған болса, сіздерді құттықтаймыз, сіздер 250 000 сомды жеңіп алдыңыздар. Арменен қатар, ойнатуыздағы 8 жолы ойнатып, мана ұшыл ішінен бәлкім жеңушілердағы болшы мүмкін жеңіп алғандар, бәлкім бақыт біраз келіп жетпей, бір санменен жетіспей қалғандарда болшы мүмкін, қандай өшір бол болсын, қырғыз алатосын ардайым ойнап тұрыңыздар, ал мен жеңуші аталғандарды сіздерді шын жүректен біз құттықтаймыз, дал ұшыл ұтыштардың барын сіз карантин бүткендің соң ғана біздің кесіптестерімізбенен байланысып, мына ұшыл жақтан алып кетсеңіздер болады. Хотим напомнить, что все свои выигрыши вы сможете забрать после окончания срока карантина в нашей стране. Ну а на сегодня с вами были я, Алтынгүль Канзаманова, и мой коллега Расул Жумашев. Барыңыздарды шын жүректен құттықтаймыз, ал кейінгі эфирлерден жолыққанға шейін деп айталы. Ошентип 15-ші ойынымыз аяқтап қалып тұр, бардық жеңушілерді дағы бір рет шын жүректен құттықтаймыз. Біздің қалыс тартуын бүт барын көсөлдеп тұрған мүшелерге чоң ырзашылық білдіреміз. Жалпылап бұл ойынға қатысып жатқан телей көрушілер, ойыншылар, сіздерді дағы да болса кейінгі ойындарда шоғы байгелу болсын деп До скорых встреч!